14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Алты құрлықтың бір-біріне бір тоға мінез көрсетіп жатып алатын заманы өткен. Қазір алыс-беріспен барыс-келістің дәурені. Бүкіл әлемнің бейбітшілігі де сол үлкен сауданың айналасында мызғымай тұр. Шығысымызды орай жатқан көршілдің экономикасының қарқынды дамуы дамушы елдердің бір қатарына мүмкіндіктер сыйлады. Сол мүмкіндікті тиімді пайдаланып қалу біз үшін де кезек күттірмейтін шаруа. Тауар өндірісінің дамуы ел экономикасының ілгерілеуіне ықпал етіп жатыр. Әсіресе Қазақстанның алыс жақын шетелдермен әріптестік байланысы молая түсуде. Әсіресе Қытайдан тауар тасымалдау бүгінгі күннің ең керекті кәсібінің бірі. Ассаламу алейкум көрермен, бұл Қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін осы мәселе төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Ыбырай Қапанұлының кәсіпкерлікпен айналысқанына бірнеше жыл болған. Кәсіп бастаған уақыттардағы қиындықтарын еске алмауға тырысады. Кәсіпті шама келсе қателік жібермейтіндей қылып бастау керек дейді ол. Күндердің күндерінде жаңағындай Қытайдан бір заттар керек болды бізге. Алматыдан таумады бір заттар. Қытайдан керек болды. Тіл білемін как раз. Соны жаңа интернет отырып сөйлесе бастадық Қытайлармен. Соны бірінші партия тауарымыз алдыра бастадық. Содан кейін ары қаратай сөйлесе келе бұнда бір жақсы бизнесқа айландыруға болатынын көзіміз жетті ары қаратай. Өйткені қазіргі заманда көп адамдар сондай талап етеді екен. Жаңағындай Қытайға барғысы келеді, Қытайдың тауарын алғысы келеді, сауда жасағысы келеді, бір кәсіп ашқысы келеді. Бұл енді әзірге заңдай таңда көп енді Қытаймен жұмыс жасап тұрған. Сол себепті соның кейін осыны ары қаратай біз дамыта бастадық. Ғаламтор дүкендері туралы әңгімені неге тарқаттық? Себебі бүкіл әлем қазір осы бағытта сауда жасауға үйреніп қалды. Сенімді сайтпен сабырлы мінезіңіз болса, бірнеше күн отырып зерделеп көріңіз. Сонда интернет дүкендермен қоса көршілес елден тауар тасымалдап берушінің рөлі де үлкен екенін білетін едіңіз. Қытай дейді, жаңағы бант айтқандай, көп адам Қытай десе, бірінші оларның ойына жаңағы сапасыз деген дүниелер келіп түседі. Негізі ар жағында жатқанда ол Қытайдың сапалы керемет тауарлар жеткілікті. Оның арада өзіміздің жаңағы саудагерлер, тасымалдаушылар арзан нәрсені әкеледі, нарықты біраз ластап кетіп жатқан жағдайлар болады. Сіз сапалысын алыңыз. Сенімді тұтынушыңыз көбейеді. Ал енді интернет дүкеннің бірнеше артықшылығына тоқталайықшы. Джек Маны білесіздер ғой, қазір бүкіл Қытай халқы мысалы интернетке отырғызған бірақ адам Джек Ма дейді. Қытайша Маюн деген адам. Бұл қазір тиімділігін, интернет дүкеннің тиімділігін айтсақ, бірінші бұған помещение керегіңіз. Сіз жаңа бір магазин ашу үшін ең болмасы деп біраз қаражат болу керек. Местасы, арендасы болу керек, анасы, мынасы, налоги болу. Ал интернет магазинде жылына мысалы хостингке бір 6-7 теңге ғана төленеді. Интернет магазин. Ол тез жарнамаланады. Оның пайдалары осылар. Болашақта осындай дүкендер көбейген сайын өз қаласында тыныш отырып алып тапсырыс беретіндер көбейеді. Демек, сауда қарқынды дамиды. Тасымалдаушылар артады. Соның арқасында сіз де өз үлесіңізді алып қаламын десеңіз, сақадай сай үлкен жүк тасымалына арналған көлігіңіз болса, қорықпай бастауға болатын кәсіп. Қытаймен тауар тасымалдау жайында болса, ол адамдарға бірінші міндетті түрде жаңа КАМАЗ, техникасы болу керек оның. Ол әрине міндетті түрде болу керек. Осы жаңа кедендік бажде мысалы, кедендік одақ өзімізде. Кедендік одақтан рұқсатнама алу керек. Бірінші олар жаңағы өзі не болсын, машинасына болсын, жаңа керекті документтен жасау керек. Одан кейінгі оларда міндетті түрде база болу керек, склад болу керек. Жаңа қазіргі таңда біз жұмыс жасап отырған, мен өзімдікін айта кетейін, не мысалы. Біздікі мысалы жаңағындай Қарғоста өзіміздің кішігірім складымыз бар, Үрімшіде складымыз бар. Одан кейін Гуанчжоуда, Шэньчжэньда, Гуандунда, осы қалаларда мына Үрімші мен Қарғостағы өзіміздің склад енді. Балдармен бірігіп. Ал жаңа ішкердегі қалалар ол жаңағы үлкен жаңағы транспорт компаниялармен бірігіп жаңағы соларға біз енді қосымша болып жұмыс істеп жатқандар. Үлкен жүк көлігіңіз болса және әзірге одан түсіп жатқан табысыңызға көңіліңіз толмаса, дәл осы шекара маңынан пайда іздеп көруге болатын шығар. Ең болмағанда осы нарықты жақсылап зерттеп көріңіз. Әрине, ол жердегі тасымалдаушылар арасынан да үлкен бәсеке бар. Бірақ адал әрі сенімді қызметке сұраныс қашанда болған бола да береді. Ішкі Қытайдан заказ беріледі, ол жаңа Гуанчжоуға жеткізіледі бірінші. Сол жердегі складқа
қойылады тауар бірінші. Сол жерге қойылады. Ол жерге қойылған соң, ол тауар жиналады. Жиналады. Одан кейін жаңа Қытайдың ішкі тасымалдаушылары болады. Ішкі тасымалдаушылар. Оларға тиеледі. Олар келеді, жаңа Үрімжіге келеді, или болмаса, мына өзіміздің таможня Қарғасқа келеді. Қарғасқа. Ол сол жерге келген кезде, олар жаңа пересадка жасайды. Мына КамАЗ жаңа Қазақстанның КамАЗына. КамАЗ ауыстырылғаннан кейін барлық салықтар мен құжаттарды қайта жасайсыз. Абырайдың айтып отырғаны да осы. КамАЗ бен Қытай шекарасынан өтіп кетіп, толтыра тиеп, қайтадан қайтып келу тиімсіз. Біріншіден үлкен жауапкершілік, әрі қауіпсіздік мәселесі бар. Екіншіден тауар өз құнын сіз ойлағандай ақтамайды. Ал тасымалдау барысында бірдеңені бүлдіріп алсаңыз, жоқ, зат басушы, ажақтан тиеген адам. Екінші сол жаңағы зат тасушы. Осы екі адамның жауапкершілігінде болады. Мүмкін ол жаңағы тиеген кезде ол тексеріп алу керек. Тиеген кезде. Мүмкін ол келмей тұрып сынған зат болса, онда ешкім жауапкершілік бермейді. Ал жаңағы тасымалдау барысында шынымен де сындырған болса, онда сол адам жауап береді. Сондықтан шекара маңындағы қоймалардың бірін жалға аласыз да, көлігіңізді сайлап қойып, бергі беттің өзінде отырып алып ақ тапсырыстар күтесіз. Сенімділік, адалдық деп ойлаймын. Сенімділік пен адалдық. Өйткені қазір біз 2014-тен бері есептедік, енді бізде де болады минустар, енді тауар кешігіп келетін жағдайлар болады, ұзаққа созылып кететін жағдайлар болады, бірақ оның бәрін енді біз түсіндіріп, бәрін айтып отырамыз клиенттерге. Осындай осындай жағдай болды, тауар осы жерде тұр. Бір жақсы жері бізде қазір полный қазір тасымалдау жолын біз бүкіл ашық айқара көрсете аламыз кез келген клиентімізге. Даже заказ берген күннен бастап тауар қай уақытта қай точкаға келгеніне дейін информацияны беріп отыра аламыз. Ол үшін әрине үлкен жарнама керек. Жарнаманың түрі көп. Негізі жарнама кәсіп талғамайды. Немесе кәсіп жарнама талғамайды. Ең бастысы әлеуметтік желіні жақсы меңгерсеңіз болды. Сатып жатқан затың тікелей адамның бір қажетінен шығу керек. Сондай заттар болса, ол өтеді. Жарнаманың ара түрлері көп қой. Таргетинг жарнамалар болады. YouTube-тан жарнамалар кетеді. Instagram-нан жібереді. Бірақ оған міндетті түрде оның артында жаңа копирайтерлер отырады. Олар жаңа сапалы текстер жазады. Адамның штабы дофамин бөлдіретіндей көрген кезде сразу алатындай. Болашақтағы бағдарламалардың бірінде көршілес Ресеймен тауар айналымын реттеп жүрген жігіттермен сөйлесерміз. Ал аспан астындағы көршіміз бөлек әлем. Тауардың көптігі және шекарамыздың ұзақтығы бізге әлі көбіміз білмей жатқан мүмкіндік есіктерін ашып отыр. Ең тиімді ол жаңағы мен айтып өткенде сонда жаңағы егер де өзің КамАЗ болған жағдайда ол жаңа мына Қарғос. Ол жерде қазір мысалы интернеттен қарасаңыз болады, корейский компаниялар жетіп асады, складтар жетіп асады сол жерде. Осыне қазір су қойып порт ашылғалы жатыр. Құдайға шүкір ол біздің енді Қазақстанның болашағы деген керемет болғалы тұр. Тоғыз жылын тұрады ғой енді қазір. Мысалы жаңағы Қытайында мысалы бүкіл сонымен қазір связда болып отыр ғой, су қойып порт деген бізге болашақта мүмкін өте үлкен бізге мүмкіншілік. Вот сол жерде жаңа складтармен байланысу керек. Ең бірінші істейтін зат складтармен. Ол жерде жаңа интернеттен қарасаңыз қазір бүкіл рекламаға беріп тұрсаң, солан бірден номерін алып звондау керек болды. Контактісін тастау керек. Менде осындай мысалы жаңағы 20 тонналық КамАЗ или 40 тонналық КамАЗ, менде КамАЗ дайын тұр. Осы зат болған кезде звондайды, или КамАЗдан алдын ала көбісі қазір КамАЗдар ол жерге хабарланып толып тұрады ма, тізіліп тұрады. Өйткені ол жерден күнделікті тауарлар өтіп отыр. Күнделікті. Әрине, сауданың аты сауда, бірақ әрбір сауда өз ұлтыңның мүддесінен асып кетпеуі керек дейді Бұрай. Егер саудаң еліңе зиян тигізбейтіндей, намысыңды түсірмейтіндей болса, айналысып көр. Әр адам, мен ойлаймын, өз басым ойлаймын, өзі істеген ісінің маманы болу керек деп. Не істесе де мысалы, не істе, мейлі бизнес істесін, или болмаса егіншілік болсын, мал шаруашылықпен айланысын, өзінің маманы болу керек деп ойлаймын. Соны сол салада бес саусақтай білетін, плюс минустарына келген даже бес саусақтай білетін маман болу керек деп ойлаймын. Сөзіміздің соңы болсын, тиелген жүктің құнын айтайықшы. Мысалмен айтамыз, көз алдыңызда көрініс қалыптасу үшін. Тасымалдау килограммына байланысты болады. Бірінші килограмм, одан кейін кубатурамен шығады. Өте үлкен объем тауарлар болса, олар жаңа через контейнермен. Не осы үш бағытқа қарай бөлінеді. Килограммды килограмм есептейтін болса, қазіргі таңда Қарғастан бері шығу 600 теңгеде 800 теңге аралығында килограмм. Оған жаңағы майда шүйде заттар кіреді. Ол жаңағы жиналу болады. Тауарды жинап, мүмкін ол жерде бір 100-200 адамның тауарын жинап, бір КамАЗға тиеу керек. Олар енді жаңағы килограммды расчет болады. Ал жаңағы өте үлкен объем тауар болса, кубатурасы болады. Кубатурасы қазіргі таңда 160 доллардан 180 доллар аралығында. Ал мысалы үлкен тонналық көліктердің тасымалдау құнын айту қиын.
оны сіздің тауарыңыздың көлемі біледі. Қалай десек те, тасымалдаушы деген кәсіп болашақтың тиімді қызметіне айналатыны сөзсіз. Айтпақшы, Ыбырай Қапанұлы Қытайдың шекарасына емес, орталығына дейін барып, елге керек тауарын тасып беріп жүрген азамат. Тасымалдаушылардың табысы жаман болмайтынын осы азаматтар біледі. Жүрексініп жүрсеңіз, байқап көріңіз. Шетелден жүк тасымалдаудың біраз жолдарын айттық. Жүк тасымалдаудың құны жеткізіп берушінің жүру бағытына ғана емес, сол тауардың маңыздылығына да байланысты. Қалай болғанда да, егер осы нарықты жақсылап зерттеп, әлеуметтік желі арқылы бұл нарықтың ішіне дендеп енсеңіз, сізге біраз нәрсенің түсінікті болары анық. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын ағайын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.